Бүгінгі тақырыбымыз күйеуінің әйеліне қатысты 12 қағида. Ер адамның мына мұсылмандық біздің ислам дінімізде әйел адамына байланысты өзінің қағидалары бар екен. Сол жөнінде бүгін әңгіме айтам ба деп едім. Менің алып отырған менің айтып отырғаным Аль-Газали деген атақты ислам дінінің атақты ислам танушысы, ғалымы Абу Хамид Аль-Газали кітабінде көрсетілген ер адамға байланысты қағидалар. Ең бірінші мен аңыздан бастағым келіп отыр. Отбасы жайлы. Бірінші аңыз бұл деген отбасына не керек? Бір отбасы кешкі асын ішіп отыр екен. Сонда олар асын ішіп дастарханда отырғанда біреу есік қағыпты. Сонда отағасы: балам, есікті қарап кеш, ашып, кім келіп тұр дегенде, баласы жүгіріп барып ашқанда бір кісі тұр екен дейді. Сіз кім боласыз дегенде, мен бақытпын депті, мені үйіңе кіргізші депті. Сонда отағасы естіп: жоқ, сіз деген қалаға қарай кете беріңіз. Біз үйімізде Аллаға шүкір бақытымыз бар. Біз бақытты отбасымыз. Қалаға барсаңыз, бақыт іздеймін, бақытсызбын, бақытты қайдан табамын деп жүрген бір адамдар көп. Сол адамның біреуіне бара қойыңыз депті. Енді тамақ ішіп отырғанда қайттан біреу есік қағыпты. Баласы жүгіріп барып ашқанда қараса, о жерде бір кісі тұр дейді. Сіз кім боласыз дегенде, мен сәттілікпін депті. Мен үйіңе келбедім сенің депті. Осы үйге келбедім мен, кіргізесің ба депті. Сонда отағасы естіп: жоқ, біз Аллаға шүкір сәтті отбасымыз, істеріміз сәтті. Сіз қалай қарай жүре беріңіз, қалада істерім сәтсіз, қалай сәтті істесем болады істерімді, сәттілікті қайдан тапсам болады деген адамдар көп. Соларға қарай бара беріңіз депті. Енді тамақ ішіп бастағанда қайттан есік қағыпты біреу. Сонда баласы жүгіріп барып: сіз кім боласыз дегенде, мен байлықпын, мен сіздің үйге келбедім, кіргізші мен депті. Сонда отағасы айтты: жоқ, сіз деген қалаға қарай жүре беріңіз, сол жерде деген сізге әркім есігін аша қояды. Себебі байлық іздеп жүрген, мен қалай байысам болады, байлықты қалай өзіме шақырсам болады деп жүрген адам көп. Біз Аллаға шүкір осы бар байлығымызға қанағат етеміз депті. Сонда енді тамақ ішіп отырғанда тағы да есік қағыпты. Енді әйелі, осы үйдің әйелі, өзім ашам деп есікке қарай барыпты. Есікке бараса бір кісі тұр екен. Сіз кім боласыз дегенде, мен ынтымақпын депті. О, ынтымақсыз ба? Онда біздің үйге кіре беріңіз дегенде, оны отағасы естіп: кім ынтымақ па? Төрлетіңіз, ынтымақ деген біздің отбасымызға керек, ол әрдайым керек, әр отбасыға да деп ынтымақты кіргізіп отырғанда қараса, артынан байлық, сәттілік, бақыт үшеуде кіріп келе жатыр екен. О, сендер неғып жүрсіңдер дегенде, біздер деген ынтымақтың қасынан қалмаймыз ешқашанда. Ынтымақ қайда болса, біз де сонда боламыз депті. Сонда айтайын дегенім, осы аңызда көрсетілгендей, қалай үйге ынтымақ келеді, сол кезде байлық та, бақ та, сәттілік те келеді екен. Енді екінші аңыз айтайын дегенім, бұл деген отбасының құпиясы деген аңыз. Бір ауылда көршілес болып екі отбасы болған екен. Бір отбасында үнемі таңертең кешке дейін ұрыс-керіс, ұрсатты жатады, жұбайлар бір-бірімен ұрсатты жатады. Ал екінші отбасында тып-тыныш, екі жұбайлар тату тәтті тұрып жатыр бір-бірімен. Сонда ұрыс-керіс болып отырған үйдің әйелі күйеуіне айтады: осы біз неге ұрса береміз? Қасымыздағы көршілеріміз ешқашан ұрыспайды бір-бірімен. Сен соны бар да біліп келші, неге ұрыспайды бұлар? Жайлап қарап келді, құпиясы біліп келші дейді. Күйеуі жақсы дейді да, кешке қарай барып, отбасының терезесінен жайлап сығалап қарайды. Қараса, әйелі дастархан жайып жатыр екен. Күйеуі жұмыстан жаңа келіп жатыр екен.
Сонда дастарханның басына, столдың басына бұл әйелі құмырамен сүтті әкеліп қойыпты дастарханның басында. Сонда күйеуі дастарханға отырып отырғанда қолымен жаңа құмыраға тиіп кетіп, құмырасы столдан құлап, жерге құлап, сынып, дымы қалмай сынып, ішіндегі сүті төгіліп кетті жерге. Сонда күйеуі әйеліне: «Қымбаттым, кешірші мені, менің кінәм болды, айып маған», депті әйеліне. Сонда әйелі күйеуіне айтыпты: «Жоқ, сен мені кешір, мен ол деген құмараны дұрыс қоймаған, сенің ешқандай да кінәң жоқ, сен айып мені, сен кешір мені. Осы құмыраны деген толтырып, сүтпен толтырып, дастарханның үстіне қоймай, бөлек жерге қойып, сол жерден құйып алып келуім керек еді, менің кінәм», депті. Сонда жаңағы көршісі естіп, үйіне жүгіріп келіпті. Көршісінің әйелі сұрағанда, бұлардың мына отбасының несі, құпиясы неде дегенде, білмеймін, бұларда ешқандай құпия жоқ екен. Тек бір-бірінен тек кешірім сұрай береді, бір-біріне сен ренжімеш деп бір-бірінің көңіліне қарай береді екен, депті. Осы аңыздарды, осы мына екі аңызды айттым ғой, енді бұл айтқан себебім, осы екі аңызды айтқан себебім, әр отбасының мықты болуы, бақытты болуы, отбасына байлық, сәттілік, ынтымақ, сәттілік келуі мына екі адамның, бүкіл отбасы мүшелерінің тату тәтті болуына байланысты екен. Енді бүгінгі тақырыбымызға көшейік. Мына ерлі-зайыптылар некелерін құрғанда ең алдымен татулық болу керек, және кешірімді болу керек жұбайлар бір-біріне, және әркім өз міндеттерін орындау керек. Мына мен жаңа айттым ғой, мен мына Аль-Газалидің, мына ислам танушы, ислам өмірінде, ислам әлемінде танылған ғалым Абу Хамид Аль-Газалидің кітабынан осы тақырыпқа байланысты жазылған көп нәрселер бар екен. Содан мына ер адамға байланысты әйеліне ұстанатын көп қағидалар бар екен. Содан ең маңызды 12 қағидаларын бүгін сіздерге айтайын деп едім. Осы кітапта мынандай әңгіме жазылған екен. Бір ислам дінінің ұстанушысы Асма бил Хадриджа Аль-Фазари деген кісі қызын тұрмысқа шығарып салып отырғанда қызына мынадай тілек айтыпты: «Қызым, сен өзіңнің өскен ұяңды тастап, басқа танымайтын жерге барады жатырсың. Ішкі дүниесін білмейтін жұбайыңа бара жатырсың. Ендігі жерде жұбайың үшін сен жұмсақ төсек болуың керек. Ол сен үшін мықты сүйеніш болады. Сонда сен жұбайың үшін жер болуың керек. Сонда ол сен үшін аспан болады. Сен мәңгілік жұбайыңа күң болуың керек. Сонда жұбайың сен үшін мәңгілік құл болады», депті. Жұбайыңа ешқашанда тиіспе, жазықсыз. Онда ол сені тек жек көріп кетеді. Жұбайыңнан алыстама, онда ол сені ұмытып кетеді. Ол жақындаса, сен де жақында. Ол алыстаса, сен де алыста. Жұбайыңның сезу, көру, есту сезімдерін сақта. Оның көзіне тек қана әдемі болып көрін. Аузыңды ашқанда аузыңнан тек қана жақсы сөз шығатындай болу керек, қызым, депті. Енді мына айтайын деген отбасының берекеті екі адамға да байланысты, білесіздер ғой енді. Мына көп ер адамдармен сөйлескенде, особенно мына дін жолына түскен адамдармен сөйлескенде, шариғатта әйелдердің міндеттері мынадай деп атырады. Басынан орамал тастамау керек, жүрген жерінде күйеуі рұқсат бергенде ғана шығу керек үйден. Жұмыс жасауға болмайды әйел адамға. Күйеуінің тапқан ақшасына риза болып, соны қанағат етіп отыру керек, дейді. Сіздер соған қосыласыздар ма? Қалай ойлайсыздар? Әлде басқа әйел адамның неке мықты болу үшін қандай
міндеттері бар деп ойлайсыз? Қосылып отырғандарыңыз жақсы деп ойлаймын. Көріп отырған көрермендерім, екі жақтан диалог болса, прямой эфиріміз өте қызықты болады сол кезде. Сіздің қосылып, сұрақ беріп, әлде қосылып, сіз маған қосыласыз ба, келісесіз ба, келіспейсіз ба, өз пікірлеріңізді білдіріп отырғандарыңыз жақсы. Маған да қызық болады сіздермен үнемі тікелей эфир өткізе берген. Тек бір жақтан отдача дейді ғой, болғанда, обратная связь, сіздерден байланыс болмағанда, тікелей эфирді жүргізу өте қиын екен енді. Тек бір жақтан болғанда. Сіздің пікірлеріңіз қандай? Сіз де осыған келісесіздер ме? Ер адамдар айтқан міндеттеріне әйелдің басына жазып қойған. Әлде сіздер де тағы әйел адамның тағы да осындай міндеттері болу керек деп ойлайсыздар ма? Енді жалғастырайық. Әйел адам, менің ойымша, менің өзімнің субъективті пікірім, ол әйел адам берекетті отбасы болу үшін жұбайының айтқанына бағыну керек. Оның айтқаны әйелдің намысына тиетін, әлде шариғатта жазылған заңдарға қайшы болса, болмаса, сол кезде әйел адам күйеуіне бағынып, соны айтқан істеген дұрыс. Тату болу үшін отбасы. Неге дейсіз? Себебі ер адамның әйел адамның қарағанда мәртебесі жоғары. Неге? Алла тағала адамды жаратқанда, ең бірінші адамды, адам атамызды жаратқанда, ол ең бірінші адамды балшықтан жаратқан екен. Сосын осы адам ұйықтап отырғанда, оның сол жағынан ең үстіңгі қисық болып тұрған қабырғасынан әйел адамды, ең бірінші әйелді, біздің Хауа анамызды қисық қабырғадан жаратқан екен. Ойлаңызшы, әйел адам соншама совершенный болса, енді орысша совершенный дейді ғой, енді өте күшті, өте ер адамнан тәуелсіз жаратылымы болса, онда Алла тағала неге әйел адамды бөлек балшықтан жаратпайды? Ол ер адамның қабырғасынан жаратқан, себебі ер адамның жан дүниесіне жақын болсын, ер адамға жақын болып қасында жүрсін, бөлек болып өзін есептемесін ер адамнан деп жаратқан екен. Менің айтайын деп отырған қағидаларым шариғат бойынша Аль-Газалидің кітабында көрсетілген қағидалар. Шариғат дегеніміз не? Шариғат дегеніміз Құранға негізделген мұсылмандық, діни, заңды, күнделікті ережелер жиынтығы. Мен осы қағидаларды ешқандай да өзім шығарып, әлде өзімнің ойлағаным, психологияда бар заттар деп айта алмаймын. Бұл деген тек қана Газалидің кітабынан алынған қағидалар. Шариғатта некеде тұрған ер адамның некесі берекетті, бақытты болу үшін жұбайына қатысты 12 қағиданы ұстану керек екен. Осы қағидаларды айтып қояйық. Бірінші қағида: ер адам үйленіп жатырғанда міндетті түрде үйлену тойын жасау керек екен. Үйленгенін білдіріп, ашық жариялау керек екен. Мен үйлендім деп халыққа, адамдарға жариялап айту керек екен. Тойымен ашық түрде жасау керек екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтқан екен: үлкен той жасауға жағдайыңыз келмесе, үйлену тойды тек бір ғана қойды сойып, адамдарды шақырып жіберсеңіз болады депті. Пайғамбарымыз өзі үйленгенде София деген әйелді әйел қылып алғанда, сонда дастарханда тек қана құрма және сафик деген тағам болыпты. Сафик деген ол суға жібітіп майға пісірілген бидай, оған бал қосып дастарханға қояды. Сондай қарапайым тамақтармен
дастарханға осындай тағамдарды қойған екен. Тойын жасаған екен, сосын халыққа жариялап, мен үйлендім деп ашық түрде жариялаған екен. Ер адам ашық жариялап, тойын жасап, сәлеметсіз ба, жаңа қосылып отырған адамдарға сәлеметсіз ба деп айтам. Екінші қағида, ер адам әйелінің қисық мінезіне байланысты некеде туғызатын қиыншылдыққа шыдамдықпен қарау керек. Ол жұбайымен жақсы қарым-қатынас жасап, оның мінезін түсінуге тырысу керек, және мінезіне байланысты әйелінің амал жасау керек. Неге? Себебі мына қисық мінезді әйелдер түсіну керек. Ер адам қисық мінезді әйелдер, қисық қабырғадан Алла олар жаратты. Сол үшін мына қалай қисық қабырғаны түзеу қыла алмайсың, сол сияқты қисық мінезді әйелге тек мінезіне қарай, мінезіне шыдап, осы адаммен бірге отбасыны құрдым ғой, осы отбасын құрып, осы адаммен бірге тұрамын деген ой болса, ер адамның осы әйелдің қисық мінезіне шыдау керек. Мына қисық қабырғанда сіз түзетем деп ұрсаңыз, ол деген түзелмейді ғой, сынып қалады. Сол сияқты қисық мінезін түзетем деп сіз әйеліңізді ұрсаңыз, қол жұмсасаңыз, онда ол деген ол тек қана бір жолы бар, тек ажырасуға апарады. Сол үшін мына некеге тұрды ма, әйел адамы мінезі сондай болса, біз қалайда отбасын құрғанда некелік шартқа отырамыз десе, некелік шартқа, орысша айтқанда брачный договор жасау керек. Әйел айтса, әйелі соған айтып, ер адамы соған келісу керек. Енді мына қисық мінезді әйелдер күйеуіне қатты кейігенде, ер адамы шыдамдықпен қарап, ұрыс керіс көтермей, сонда әйел адам мына ұрыс болмасын десе, үйінен шығып кетуге рұқсат болады екен. Мына шариғат бойынша әйел адамға күйеуіне қатты кейсе, кейгенін білдірту үшін үйден шығып кетуге болады екен. Бірақ кешке дейін қайтып келу керек екен, ұрыспас үшін күйеуімен. Сонда күйеуі әйеліне, кешке қайтып келген әйеліне түстікпен қарау керек екен. Үшінші қағида. Ер адам алаңдарда, көпшілік жерде болып отырған шараларға өзімен бірге әйелін үйіне қалдырмай ертіп бару керек екен. Мына енді қазіргі заманауи тілмен айтқанда, концерттер болсын, мына шаралар болсын, мына көпшілік жерде жасалып отырған, соларға әйелін ешқашанда үйде қалдырмай, сен үйде қала бер демей, қасына өзімен бірге ертіп барып, осы шараларға қатысуға тыйым салмау керек екен. Ер адам әйеліне кішкентай балаға қарағандай, баланы қалай еркелетеді, солай өз әйелінде еркелетіп тұру керек екен. Үйге деген ер адам кіріп келгенде баласына қалай күлімсіреп қарайды, солай әйеліне де күлімсіреп қарау керек екен. Қағидалар бойынша, шариғатта жазылған қағидалар бойынша, үйіне күлімсіреп келіп, үйінен шығып бара жатқанда үндемей шығып кету керек екен. Төртінші қағида. Ер адам, мына төртінші қағида бойынша, әйел адамның айтқанын бәрін орындауға болмайды екен. Неге? Себебі әйелінің айтқан бәрін орындай берсе, әйел адамның мінезі өзгеріп кетеді екен, жаман жағына қарай. Және ер адамын сыйламай кетеді екен. Тек айтқан затын ер адамын бәрін тек орындай берсе, ол ер адамын сыйламай кетеді екен. Және өзінің мінезі де өзгеріп кетеді екен әйел адамның. Сол үшін мына әйелінің айтқан затын біреуін орындаса, біреуін орындамауға болады екен ер адам.
Бесінші қағида. Әйел адамға мына күйеуі жақсы көретін білдірту үшін, бағалайтын білдірту үшін міндетті түрде әйеліне қызғаныш сезімін білдіртіп тұру керек екен. Бірақ қызғаныш сезім білдірткенде шектен шығып кетпеу керек екен. Қызғаныш сезіміне беріліп, қатты беріліп, қатты әйелін қызғанып, өткен кеткен ер адамның бәрінен қызғанып, әйелінің артынан аңдып, әйеліне жазықсыз тиісіп, әйелін балағаттап, адамдардың көзінше олай істеуге тыйым салынған екен шариғат бойынша. 6-шы қағида. Мына шариғат бойынша әр жұма сайын, сәлематсыздар ма қосылып отырған адамдар, әр жұма сайын әйелін мына некеде ер адамы тәтті сататын жерге, енді заманауи тілмен айтқанда, мына кафелерге, мына көпшілік жерлерге апарып тұру керек екен. Әйелін апарып тәтті тағаммен әйеліне тәтті тағам ұсынып тұру керек екен. Сосын мына қағидада жазылғаны, әйеліне сұраған затын бәрін алып бере бермей, ақшаны әйеліне қатты да жұмсамай, аз да жұмсамай, ортасын ұстау керек екен. Орта шығын жасау керек екен. Тамақтанатын кезде ер адам бүкіл отбасының мүшелерімен бірге тамақтану керек екен. Бөлек тамақтануға ер адам болмайды екен отбасынан бөлек. Тамақты, мына үйіне әкелетін тамақты ер адам тек қана адал жолмен әкелу керек екен. Мына шариғатта көрсетілген харам жолмен емес, рұқсат етілген жолмен, мына Құранда жазылған, шариғатта жазылған, рұқсат етілген жолдармен тамақты үйіне әкелу керек екен. Арам жолдарымен емес. 7-ші қағида. Сіздер осыған қосыласыздар ма, көрермендер? Бір кішкене қосылып, өзіңіздің пікірлеріңізді айтып отырған жақсы еді. Сонда екі жақтан да диалог болып, сіздер мына ер адамға мен шариғат бойынша айтып отырған қағидаларға сіз қосыласыздар ма? Әлде тағы да осындай міндеттер болу керек, осындай қағида болу керек ер адамға некеде деп өздеріңіз бір пікірлеріңіз білдіресіздер ма? Осы қағидаларға сіз келісесіздер ма? 8-ші қағида. Ер адам әйеліне жүрген жерінде өз намысын сақтап жүруіне, төсекте, үйде болатын жағдайларды ешкімге айтуға болмайды деп қатаң ескерту керек әйеліне. Ер адам некеде некелік шеңбер деген болады. Некелік шеңбер деген мына үйде болып отырған жағдайлар, үйде болып отырған сөз, әңгіме, төсекте болып отырған мына жұбайлардың ортасында ешқандай осындай әңгімелерді некенің шеңберінен тыс жерге шығаруға болмайды. Мен мына қазіргі заманауи жағдайға байланысты менің айтайын дегенім, мына некенің ішінде мына рұқсат етілген заттарға жатпайтын жағдайлар болса, мына некеде ер адам төсекте әйелін жаман затқа итерсе, әлде мына екеуінің түсініспестігі болса, төсекке байланысты, қарым-қатынасына байланысты, әйел адам оны өзі шеше алмай жүрсе, не істеймін десе, онда әрдайым тек қана достарына айтпай, ағайындарына айтпай, ата-енесіне айтпай, ата-анасына айтпай, психологқа келіп, осы мәселені шешкен дұрыс. Себебі біздің жұмысымыз осы мына некеде болатын мәселелерді қарап, кеңес беру,
Біздің жұмысымыз сол. Біз осы мына проблемаларды, адамдардың ортасындағы қарым-қатынастардағы мәселелерді шешу үшін оқыған маманбыз. Мен өзім жайлы айтатын болсам, мен көп адамдарды мына семейный кеңеске көп адамдар келеді маған. Соларға мен кеңесімді тыңдап, мына отбасы тату-тәтті болып кеткенде мен өзім іштей қуанамын. Менің мына кеңесім тыңдағанына, өздерінің мына мәселесін шешкенде, екеуі татуласып кеткенде, мен білдіртпесем де іштей қуанамын. Мына мәселені шешу ол деген екі мына психологтың кеңесіне де байланысты, және мына некедегі екі адам қалай шешу керек екен кеңесті тыңдағанына да байланысты. 9-шы қағида. Әйелі күйеуінің айтқан тыңдамаған жағдайда, онда күйеуі не істеу керек? Мына шариғат бойынша. Менің айтып отырғаным өзім ойымнан шығарған емес, или мына психологиядан айтып отырғаным жоқпын қазір. Мен сіздерге қазір мына Рамазан айы болғасын, қасиетті Рамазан айымыз болғасын. Біз деген мына діни жолға түскеніміз жақсы, және мына көп уағыздарды тыңдап, сүрелерді жаттап, осы қасиетті айда аяттарды оқып, Құраннан дәрет алып, Құранды бір ашып, сөйткеніміз жақсы біздің рухани дамуымызға. Менің субъективті пікірім осындай. Мен солай істеген дұрыс деп ойлаймын. Осы именно мына біздің мына Рамазанымыз қасиетті деп неге айтылады? Себебі біз осы айда үнемі зикір айтып, Алланы мадақтап, үнемі мына ішімізден дұғаларымыз оқып, Алладан мына осы қасиетті Рамазан айында бүкіл біздің мына тілектеріміз Алла естіп, бәрінде қабыл ететін сондай қасиетті ай. Соны ұмытпай, осы айды пайдаланып, дұғаларымызды оқып, мына кітаптарды оқып, мына рухани кітаптарды, рухани әдебиетті, өзіміздің мына рухани дамуымызды күшейткеніміз дұрыс деп ойлаймын. Сол үшін мына 9-шы қағида, мына қағидаларға көшейік қайттан. Әйелі күйеуінің айтқан тыңдамай, өз деген істесе, сонда күйеуі не істеу керек? Шариғат бойынша күйеуі ең бірінші 3 күн бойы әйелі тыңдамай жатса, ұрсып керіспей әйелмен 3 күн бойы үйден кетпей, ешқайда үйде кетіп қалуға болмайды. Бірақ әйелінің қасына шариғат бойынша әйелмен ұрсып қалғанда жатпауға болады. Шариғат бойынша 3 күнге дейін әйелінің мына мінезіне, мына істеген қылықтарына ол риза болмаса, ер адамы, бірақ әйелмен ұрсып керіскісі келмесе, 3 күн бойы бөлек жатуға болады. Бірақ сол кезде үйінен кетіп қалуға болмайды. Екінші, әйелі күйеуін тыңдамаған жағдайда, өз деген істеп кеткенде, күйеуін тыңдамай, сонда күйеуі ұрыс керіс болмас үшін тіл табыса алмағанда, екеуі онда шариғат бойынша күйеуі екі жақтың ағайындарын, мына әке-шешесі тірі болса әке-шешесін, өзінің әке-шешесін шақырып, осы үйдегі дау-дамайды шешу керек. Екі жақ бірігіп, ақылдарын тыңдап. Үшінші, айтқан сөзді ұқпаса, ер адамға шариғат бойынша әйелін жеңіл түрде түйіп жіберуге болады. Бірақ бетінен ұруға, қатты қол жасамға ер адамға шариғат бойынша тыйым салынған. Осы жөнінде мына әйел адамды ұруға болмайды деген, сәлематсыздар ма, жаңадан қосылып отырған көрермендерім, мына әйел адамды ешқандай да қатты ұруға болмайды. Тем более мына әйел адамның бетінен ұруға болмайды, күш жұмсауға болмайды деп
пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өзі де айтып кеткен, осындай әйелдерін ұратын ер адамдарға: ешқашанда әйелдеріңді ұрмаңдар, ол тыйым салынған зат, ал ұрсаңдар жазаларыңды аласыңдар деген. Соны ер адам ұмытпау керек. 10-шы қағида. Мен мына сіздерге айтайын дегенім, сіздер мына 10 қағида, мына 9 қағида айтып кеттім ғой, мына шариғатта жазылған. Сіздер соларды тыңдасаңыз, соған қосыласыздар ма? Әлде өздеріңізді қандай пікірлеріңіз бар? Бір қосылып отырғандарыңыз жақсы еді. 10-шы қағида. Ер адам әйел адаммен, өзінің әйелімен төсек қатынасқа кірісу алдында әйелмен ең бірінші сөйлесіп, өзіне тартып, аймалап, құшақтау керек. Сразу төсек қатынасына кірісіп кетпей. Әйелінің етек кірі келіп жатырғанда, әйелі қарсы емес болса, бөлек жатуға болады ер адамға. Және әйелдің етек кірі келіп жүргенде, ер адамы одан бөлек тамақ ішуге, әлде әйел адамды бөлек тамақ ішкізуге болмайды. 11-ші қағида. Балалы болу жөнінде. Осы мына некеде бала болған жағдайда мына қызғаныш жөнінде айтып кетейінші енді. Ойлап қалдым оны әңгімемді. Мына қызғаныш, шектен шыққан қызғаныш және әйелді ұру жөнінде бір әңгіме қозғағым келіп тұр. Мына мен Алматыда балдарыммен серуенде жүргенімде, жазда барғанымда, осы 3-4 жылдықта, сонда бір кешке қарай қайтып келе жатырсақ, бір ер адам, орыс ер адам әйелін машинасынан шығарып алып, бүкіл адамдардың көзінше қатты әйелін кәдімгідей жерге жатқызып алып, мына футбольный допты тебеді ғой, или мына чемоданды тебеді ғой, солай кәдімгідей әйелді теуіп отыр екен. Балағаттап әйелді. Ана әйел деген қатты прям аузынан жан даусымен айқайлап, қойшы деп айқайлап, мына ер адамына айқайлап, сөйтіп жан дауыспен айқайлап, жерде жатырған жерінен мен мына әйел адамды аяп, қасына жүгіріп бардым. Серуенде жүргенде балдарыммен. Сондай әйелді аяп кеттім. Сонда сіз неге мына әйеліңізді ұрасыз деп, мына ер адам деген, мына орыс ер адам деген өте нән жігіт екен, бірақ үлкен жігіт екен, енді былай денелі, ірі жігіт екен, бірақ мен сонда да мына әйел адамды аяп, кеш болып қалды, далада адамдар аз еді, көбіне ер адамдар көрмеген сияқты болып өтіп баратыр. Сонда мен мына әйел адамды аяп, жүгіріп барып, мына ер адамға қолына жабыстым. Мына әйеліңізді ұрмаңыз, мына әйел адамды ұрмаңыз, дұрыс емес мынау, неге ұрасыз, неге балағаттайсыз, мына